Ертіс өңірінде осы бірер күнде 9 науқас коронавирустан жазылып шықты. Олардың ішінде ауыр халде болғандар да бар. Осы тұста тынымсыз еңбек етіп жүрген дәрігерлердің жұмысы аса жауапты. Алдыңғы шептегі мамандармен әріптесім Ақмарал Есімханова жүздесіп, келе жатқан кәсіби мерекелермен құттықтады. Елімізде төтенше жағдай режимі тоқтатылғанына қарамастан Ертіс өңірінде коронавирустық инфекцияны жұқтыру деректері тіркелуде. Осыған байланысты инфекционистер тобы күн-түн демей тынымсыз еңбек етуде. Ақ желеңділердің мақсаты бір – COVID-19 инфекциясының таралуын тоқтату. 40 жылдық еңбек тәжірибесі бар Салтанат Тайлақова аймақтағы коронавирустық инфекцияны жұқтырудың алғашқы деректерін тіркеген эпидемиолог. Бүгінде кезекті ошақ орнынан табылды. Тәжірибелі маман 2 ай бойы үздіксіз жұмыс істеуде. Бірнеше аптадан соң құрметті демалысқа шықпақ. Елге керегін болса жұмысқа дайынмын дейді маман. Біз ондайға үйренгенбіз, эпидемиологический отдел болғаннан кейін, ондай жағдайлар бізде бола берді. Дәл осындай жағдай бірінші рет болып тұр, мен жұмыс істегеннен бері. Қазіргі уақытта мына еліміз, бастығымыз түгелі жақсы болғаннан кейін, түгелі артымызда қалады енді. Біздің қазір бөлімде түгелі жастар, бірақ жастар өте мықты, өте жақсы, өте ұйымды балалар. Әрбір жұмыста көмектеседі, бір-біріміз бірге жұмыс істейміз. Күндемейміз, түндемейміз, бірге істейміз. Такие люди могут научить. Тәжірибелі мамандармен бірге еңбек ету бір ғанибет. Коронавирустық инфекциямен күрес бізге сынақ іспеттес, бірақ біз мойымаймыз, еңбекке дайынбыз. Гиппократ атына берік, мамандығына адал адам жанының арашасы. Бұл 20 жылдық тәжірибесі бар инфекционист Жансұлу Дукаева қатысты айтылған жылы сөздер. Ол коронавирустық инфекция пандемиясы басталғалы бері алдыңғы шепте. Қатарластарының алды, ізін басқан жастарға үлгі. Инфекционистім я выбрала, потому что инфекционист мамандығын саналы түрде таңдадым. Мінезім сондай, оңай жолды іздемеймін. Бұл мамандық терапиялық салалар ішіндегі ең қиыны, әрі ең ауқымдысы. Темірдей тәртіп пен күш-жігерді талап етеді. Бүгінгі жұмысымыз қауырт, коронавирус инфекциясы аса күрделі, әрі біз үшін жаңа, сондықтан тез үйреніп тәулік бойы жұмыс істейміз. Ал Орал Жөкебаев 30 жыл бойы гинекология саласында, осы уақыт аралығында 15 мыңнан астам әйелді босандырып, бақытты сәттердің куәсі болған. Пандемия кезінде акушерлік хирургиялық госпитальде жұмыс істеп жүр. Осы күндері COVID-19 инфекциясын жұқтырған 4 азаматша мен нәрестенің өміріне араша болды. Қазіргі уақытта ауруға шалдыққан баланың жағдайы тұрақты. Практически 2 месяца из этого стационара не выхожу. 2 ай бойы акушерлік хирургиялық бөлімнен шықпаймын. Осы уақыт ішінде 61 әйелді босандырдық. 14-ні операция жасалды. Сонымен қатар коронавирустық инфекцияны жұқтырған 4 азаматшаны босандырдық. Жұмысымыз оңай деп айта алмаймын. Обаға қарсы костюммен жүру ыңғайсыз, бірақ шыдаймыз. Ауруды жеңуіміз керек. Бүгінгі күнге дейін облыста 181 науқас коронавирустық инфекциядан айықты. Қазіргі уақытта барлығы ауруханадан шығарылып, жақындарының ортасына оралды. Ал дәрігерлер болса, халық игілігі үшін кез келген қиындыққа төтеп беруге әзір. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, Хабар 24, Павлодар.